Сәннің екі міндеті бар – жайлылық және махаббат. Осы екеуінің қосындысынан сұлулық пайда болады деген екен сән патшайымы Коко Шанель. Сәлем! Сән әлемінің жаңалықтарын білуге асығатын менің фәшінібіл көрермендерім. Эфирде лайфстайл және мен Мөлдір Алдажарова. Бүгінгі бағдарламада Қазақстан сән апталығымен 76-шы Кан кинофестивалендегі ерекше образдар жайлы баяндаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Еленадан көріңіз. Аман болыңыздар. Тек кино мамандары ғана емес, сән мен стильге қызығатын жандар тағатсыздана күтетін Кан кинофестивалі Францияның Круизер жағалауында алғаш рет 1946 жылдың күзінде ұйымдастырылған еді. Ал 1952 жылдан бері мамыр айында өткізіліп жүр. Осы мерекелік шарада дәстүрлі түрде табысталатын алтын пальма бұдағы кино әлеміндегі ең беделді жүлделердің бірі саналады. Биылғы 76-шы Кан кинофестивалінің алтын пальма бұдағын француз режиссері Жюстин Трие «Құлаудың траекториясы» триллері үшін алды. Фестивальдің гран-при жүлдесі британдық режиссер Джонатан Глейзерге «Қызығушылық аймағы» драмасы үшін берілсе, француз режиссері Чан Ан Хунг Кандағы ең үздік режиссер атанды. Жеңімпаздарды түгендеп болсақ, негізгі тақырыбымызға оралайық. Бүгін кинофестиваль өзінің қатаң дресс-кодымен де ерекше. Сондықтан осы жылдың үздік образдарын айтпас бұрын, шараның дресс-кодын сақтамаған, ерекше образдармен көпшілікті таңғалдырған жұлдыздар жайлы айтып өтейін. Кан кинофестивалінің ұйымдастырушылары дресс-код ережелерінде әйелдер міндетті түрде биік өкшесі бар туфли кию керек екенін растамаса да, жай табан аяқ киіммен келген ханымдарды іс-шараға кіргізбей қойған жағдайлар болған. Мысалы, 2015 жылы фестивальге биік өкшесі бар туфли кимеген бірнеше әйелді қызыл кілемге жібермеген. Бұған наразылық ретінде танымал актрисалар перформанс жасап аяқ киімдерін Канның қызыл кілеміне шешті. Алғашқылардың бірі Джулия Робертс болды. Актриса қара кешкі көйлек киіп келді, сөйтіп фестиваль өтетін ғимараттың баспалдағына жақындағанда биік өкшесі бар аяқ киімін шешіп қызыл кілеммен жалаң аяқ жүрді. Жұлдыз бұл әрекетіне түсініктеме бермесе де, көпсі мұны әйелдерді дискриминациялауға қарсы наразылық деп есептеді. Сосын актриса Кристен Стюарт дәл осы перформансты қайталады. Ал Сьюзан Сарандон фестивальге смокинг пен балетка киіп келді. Осы орайда әнші Рианнаның «Ережелер бұзу үшін қажет» деген сөзі еске түседі. 1991 жылы Мадонна фестивальге Жан-Поль Готье жасаған ұзын қызғылт халатты таңдаса, ал испан кино жұлдызды Виктория Абрил кинофестивальге жартылай жалаңаш келтіруге болады. Суретші Пабло Пикассо смокингтен бас тартып 1953 жылы қызыл кілемге қой терісінен тігілген пальтомен шыққан. Француз әзілкеші актер Калюштың мына образына назар аударыңызшы. Үйіндегі бар нәрсені үстіне іліп алған ба дейсің. Әнші диджей Кидди Смайлдың көйлегіде мені таң қалдырғанын жасырмаймын. Кинофестивальде дресс-кодтан бөлек тағда бір талап бар. Қызыл кілеммен жүретін жұлдыздардың селфи жасауына тыйым салынған. Дегенмен бұл ережені де бұзғандар жетерлік. Кан кинофестивалі тек киногерлерді марапаттау рәсімінен тұратын жиын емес, Кан кинофестивалі бұл өмір салты дейді мамандар. Қатысушылар бірнеше күн бойы Круизет жағалауындағы Конгресс сарайының қызыл кілеммен жүріп өтуге дайындалады. Сонымен қатар фестиваль аясында өтетін қызықты іс-шаралар, фотоколдар және презентациялар ұйымдастырылады. Тіпті кейбір жұлдыздар өз стилистері бет әрлеушілерімен бірге ондаған шабадандарын сүйретіп келеді екен. Олар шақтан сүйе сала ең бірінші кімді көреді деп ойлайсыз? Әрине, оларды папарацци күтіп алады. Байқасаңыздар, барлық жұлдыздар жолға биік өкшесі бар аяқ киіммен шыққан екен.
Қазір тарихта болған таңғажайып луктарды қайталау сәнге айналды. Оған 76-шы Кан кинофестивалінің қызыл кілеміне Диордың 1949 жылы тіккен көйлегін киіп келген актриса Натали Портман дәлел. Айта кетейік, актриса үш түрлі образбен шықты. Қытай актрисасы Фан Бинбин Кан кинофестивалінде киіп шыққан образдар арқылы бүкіл әлемнің сәнгерлерін таңғалдырған. Бисер, гауһартас және қауырсынмен безендірілген көйлектері нағыз өнер туындысы ретінде бағаланады. Қызыл кілем патшайымы Азия дизайнерлеріне қолдау көрсетіп жүр екен. Ал Мишель Ео биік талғаммен көзге түсті. Сондай-ақ ол ең үздік марапаттарды да қанжығасына байлады. Оның Balenciaga брендінен келген жасыл көйлегі осы жылдың фавориті. Осы орайда Джулия Мур, австралиялық актриса Кейт Бланшетт, Алисия Викандер, Луи Витон сәнінің топтамасын таңдағанын айта кеткен жөн. Кинофестивальге қатысқан әлемдік топ модельдерде өздерінің ғажайып образдарымен таңдай қақтырды. Супермодель Наоми Кэмпбелл, қызыл кілемге Селиннің көйлегін, Джиджи Хадид, Зак Поузенның қоңыр сарғыш түсті көйлегін, топ-модель Грейс Элизабет Розаридің көйлегін кейді. Бұл кеште Ирина Шейкті көпшілік асыға күткені жасыр немес, Ирина Шейк италиялық модельер Рикардо Чешидің көйлегін таңдады, сосының образын Месика брендінің аксессуарларымен толықтырған екен. Неміс моделі Каро Даур мен сүйікті сәнелерінің бірі Скиапарелидің көйлегімен Tiffany & Co. бұйымдарын әдемі үйлестіріпті. Ал Victor & Rolf брендінің көйлегін киген модель Эльза Хоскинда талғамына жоғары баға беруге болады. Жан-Поль Готье мен Рамзонның топтамасын таңдаған канадалық модель Винни Харлоу, Александр Макуиннің көйлегімен шыққан Эль Фаннинг және Нина Ричи сәнінің киімін киген британдық супермодель Икрам Абди фестивальде ерекше көзге түсті. Естеріңізге сала кетейін, бұл қызыл кілеммен қазақстандық актриса Самал Еслямова да жүріп өткен еді. Ол 71-ші Кан кинофестивалінде үздік әйел рөлі аталымында жеңімпаз атанған болатын. Ұлттық нақышта жасалған әдемі көйлегінен дүйім жұртты таңғалдырғаны рас. Сән апталығының 4-ші маусымы Астанада өтті. Мұнда отандық және шетелдік дизайнерлердің ерлерге, әйелдерге және балаларға арналған топтамалары көрсетілді. Құрметті көрермен, бізде сән көрсетілімі басталды. Көрсетілімнің шымылдығын ашқан міне кішкентай балаларымыз. Қандай әдемі. Мен ойымша бастау үшін де батылдық керек. Сондықтан түрлеріне қараңызшы балалардың. Қорқыныштыңызды де жоқ. Вообще изначально была стилистом показа этого 4-й сезон недели моды. Биылғы Қазақстан сән апталығының мұқабасын көркемдеген стилистердің бірімін. Модельдік агенттікті бітірген соң бүгінгі сән көрсетілімін ашуға ұсыныс түсті. Келесім беріп, ересектердің сән көрсетілімінде алғашқы болып шығуға мүмкіндік алдым. Шетелдік брендтермен қатар ұлттық нақыштағы киімдерді подиумға шығарып, салт-дәстүріміздің дамуына кішігірім үлесімізді қостық. Шара 4-ші рет өткізіліп жатқандықтан, ұйымдастыру жағынан қиындық туындаған жоқ. Тіпті кей бренд бүгінгі шараға су жаңа өнімдерін ала келіпті. Көрермендердің көңілінен шығады деген ойдамын. 4-ші сезон. Бүгін қандай киімдерді ұсынасыз, халыққа көрсетесіз? Негізі мен жаңа топтама дайындағам. Түркістан деген атаған. Түркістанның бейнелерін соны көрсету үшін. Негізі менің топтамаларым кішкене тарихқа жақындап келеді. Әмре, Паюши Бархан деген алтын емелге арналған. Сол тағы бір Қазақстанның бір әдемі жерін көрсетейін деп Түркістан деген топтама шығарған. Сіз бір топтаманы шығарар алдында, мысалы, идеяны қайдан аласыз және ол дайын болғанға дейінгі осы процесті айтып беріңізші, қалай өтеді? Негізі Парижға дайындалғанда мен былай ойланып, қандай немен таңғалдырсам осы сән әлеміндегі
астанасы, вот именно модная столица Димсой, Париж, да? Сонда Блай-Волян, пост, Олядом, Джижил Брун, Америка Шаубаев, Параб, сол Париж, да, Тангалдраган, Уиз Даусмин. Америнен Даусмин есть, Бернишир, Судан, Емр Штоптаван, Судан Шипта Америдиген. Эрвер Даусмин, Уиз Нисвот, Ватина Гадимзо, сол Америнен Даусмин, да. Біздің алтын сарар қамыз бар, сосын енді дауысында қызыл оттенектер, рыжий дейміз, терракота, то есть қазақтың киімнен шыққан, и сосын негізі өзі біздің қазаққа жақын түстер бар. Енді түстер деп айтып жатсыз ғой, жалпы мысал жыл сайын әртүрлі бір түстердің, жаңа түстер трендте болады, я? Мысалы, биылғы жылы Viva Magenta, яғни Малинова Красный дейді ғой, сондай түс жаңы сәнде. Сондай түстерді сіз қадағалап отырасыз ба, өзіңіздің киімдеріңізге қосасыз ба? Осы әлемінде түстердің биыл мынандай түске келеді модаға деп айтамыз ғой. Бізде Қазақстан дизайнерлары оны керек қылмайды. То есть модный тренд деген бізге қазақтың модасында керек емес. Біз қазақтарда негізі өзіміз қалай шығарғымыз келеді, дизайнерлер солай болып отырмыз. Байқасаңыз, фэшн көрсетілім қонақтарының өзі подиумға шығатында ерекше талғаммен киініп келген. Соның бірі менімен қазақ тілінде еркін сөйлескен нигериялық жігіт Абдул Керим. Енді бүгінгі сіздің образыңыз туралы айтып беріңізші, маған керемет ұнапты. Рахмет, көрдіңіз ба, басымда такия ба, біздің ата-бабаларымыздан келген такия ғой, жарасы күшті. Қалай мен қазір көп достарым, жасталар, бері айтам такия да күшті. Қазір қарайыңыз, қалада жақында көп адамдар такия да киінеді. Мен үшін күштігі әдемі біздің белгізіміз, ата-бабаларымыз белгізіміз үшін. Мұна Агбада. Агбада. Агбада артурлы ба, кишкенте Агбада ба, үлкен ба, мұна кишкенте Агбада ғой. Мұна де Гана материал, Ганадан алды. Ая кейінді, Нигерия, Нигерия ая кейінді. Сонымен құрметті көрермен, біздің әдемі көңілкеге толы кешіміз өз мәресіне жетті. Өмірлеріңіз мәнді де сәнді болсын деп бүгінгі бағдарламаны аяқтаймыз.